Хабар арнасында желтоқсанның 23-нен бастап көрсетіле бастаған Күләш телехикаясы атаңызға айналған жестаң даяншы Күләш Байсейітованың көзін көрген жақындарына ерекше әсер етті. Дарын иесінің ағайын тумасы қазақ киносының тарихында тұңғыш рет жарық көрген бұл туынды жөнінде біздің тілшілерімізбен өз ойларымен бөлісті. Фильмнің алғашқы сериясы көрсетілген күні түн ортасына дейін барлық таныстарымыз, біздің жанұямызбен араласып тұратын замандастарымыз Қазақстанның түкпір-түкпірінен хабарласып құттықтап жатты, деп бастады әңгімесін Күләш Байсейітованың қызы Қарлығаш Байсейітова. Асқан дарын иесінің жақындары әсіресе басты рөлді орындаған Әйгерім Уалжанованың актерлік шеберлігіне, сырт бейнесінің ұқсастығына қайран қалғандарын айтып, ризашылықтарын білдіруде. Мамам сияқты бойы кішкентай. Мама сияқты бұл нәзік, өзі күліп тұрады, маманды сондай болған, күліп тұрған, ешқашан да алай көзбен қарамаған жоқ. И соны мен байқадым, ойладым, қандай мамама ұқсайды деп. Күләш боп ойнап жүрген актриса өте ұқсайды, тәтемнің жас кезіндегісі, жас кезіндегісіне. Бұлай өте бұлай ұстамды кішкене. Қарлығаш Байсейітова фильмнің алғашқы серияларынан сонау балық шағынан оралған самаурынды, анасының кабинетіне тұрған үстелді көріп, таң қалғанын жасырмады. Мамам кабинетке кіргізіп, егер де столовыйдан етпесе, кабинетке кіргізіп, кабинеттің арызын сол кабинетте жазған, қандай көмек керек деп, қандай не. 16 адам тұрмадан құтқарды. 16 адам мен санадым. И бәріне де жауап берген. Ответ дала, ответ дала, ответ дала. Қалай үлгерген. Қарлығаш Байсейітованың айтуынша, фильм авторлары түсірілім басталғаннан бастап, әрдайым әншінің қызымен ақылдасып отырыпты. Басым бөлігі Орал қаласында түсірілген телехикаяда Күләш тұрған үйге ұқсас ғимаратты табу үшін шығармашылық топ Қарлығаш апайға шаһардағы көне ғимараттардың суретін жіберіп, ол кісінің құптауынан кейін жұмыстарын жалғастырған. Көп-көп рахмет, ризамыз. Сондай бірінші рет осындай фильм. Маған бәрі звандайды. Қандай жақсы, неге бұрын сондай киноны түсірмеген мамам туралы. Небәрі 24 жасында Кеңестер одағының халық артисі атағына ие болған Күләш Байсейітованың өмірі мен өнері туралы түсірілген кинотуынды хабар арнасында әлі де жалғасуда. Дана Бақтығали, Ғалым Шалабаев, Алматы.